Облысымызда ағымдағы жылдың 11 айында 1200-ден астам төтенше жағдай тіркелген. Салдарынан 550 адам зардап шегіп, 118 жан оқыс оқиғаның құрбаны болды. Алайда бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда едәуір төмен. Осы және өзге де өзекті мәселелер Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрінің орынбасары Владимир Башконың қатысуымен өткен жиында жария етілді. Оңтүстікте төтенше жағдайдың жиі орын алатыны түсінікті. Халық тығыз орналасқан қауіпсіздікке ел салғырт. Көрсеткіштің көңіл қуантпайтыны да содан. Мәселен, франциялықтардың 60% өртті өздері сөндіруге дағдыланған. Техниканы да жетік меңгерген. Ал Қазақстанда ол мүмкін емес. Пожалуйста, не позволяйте строить дома саманные на фундаменте в 10-15 сантиметров. Сіздерден іргетасы 15-20 сантиметр болатын үй салмауларыңызды сұранамын. Ертең су тасқыны бола қалса, ол су 50 сантиметрге дейін көтерілсе, сіздердің жағдайларыңыз не болмақ? Төтенше жағдайға тап болмас үшін аймақтарыңыздағы сәулет құрылыс бөлімімен ақылдасып, солардың рұқсатымен іргетасы 80 сантиметр, 1 метрге дейін жететін үй салыңыздар. Әйтпесе, ертең бізге де қиындық тудырасыздар. Оңтүстіктің шағын бір ауылында 40-50 мыңға жуық тұрғын бар. Төтенше жағдайдың алдын алу жөнінде олардың барлығы хабардар болуға тиіс деді, қатқыл сөйлеген Владимир Башко. Ал түсіндіру жұмыстары әкімдік пен департамент қызметкерлерінің тікелей міндеті. Бұл ретте сала мамандарының атқарып жатқан жұмыстары да аз емес. 4300 километров по области дорог, из них наиболее опасных 434 километра. Облысымызда 4300 километр жол бар, оның 434 километрі қауіпті деп табылып отыр. Қазір біз осыған байланысты 130 мердігер компаниямен келіссөз жүргізіп, келісім шартқа қол қойдық. 496 техника мен 5700 жұмысшы жұмылдырылатын болады. Қазір облысымызда 41 су қоймасы бар, олардың да қауіпсіздігі жіті тексерілді. Жылу маусымына да 100% қосылды. Жиында сондай-ақ әр аудандарда атқарылып жатқан жұмыстардың барысы таныстырылды. Сөз кезегінде министр орынбасары қандай жағдай болмасын сала мамандарымен халық арасындағы байланыс мықты болу керек деді. Перизат Нұрбаева, Абай Құралбаев, Жазира Лекерова, оңтүстік ақпарат.